Шымкент қаласының лауазымды қызметкерлермен энергетик мамандары қазнаның миллиардтаған қаржысын жымқырып олжаға кенелген. Жауаптылар жылу жүйелері мен электр желілерін ауыстыру үшін бөлінген қаржыға ешқандай жұмыс атқармастан барлығын өздері емденген. Тергеу барысында олардың Астанада сатып алған 2 пәтер, 1 көлік тұрағы, Шымкентте 3 жеке үй және банк шоттарында тыйым салынған 50 миллион теңге табылды. Күдіктілерден осылайша 358 миллион теңгенің жылжымайтын мүлкі тәркіленді. Ұйымдасқан топ алдын ала сөз байласқан компаниялар арқылы қаржыны қолма-қол ақшаға ауыстырып алған. Осы іске қатысы бар 7 лауазымды тұлға 2 жылдан 7,5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.